Аймақтан ақпар күткен ағайын армыстар. Назарларыңызда Шарайна ақпараттар қызметі. Студияда Әсел Сәбитова. Бейсенбінің басы жаңалықтары саралаймыз. Қоршау дуалды алып тастамайынша біз тыным таппаймыз. Ермеков және Пичугин көшесінің тұрғындары ауладағы құрылысқа қарсы. Аймағымыздың бірқатар әкім қаралары қазынадан бөлінген қаржыны игере алмаған. 10 миллиард теңге текке қалды. Жүрегі бірнеше есеге өсіп және қан тасымалдау қиындаған жанға шұғыл трансплантация қажет. Науқас жанның жүрек соғысы жомарт жандардың қолдауына мұқтаж. Құрылысқа қарсымыз. Ермеков пен Пичугин көшесіндегі үйлердің тұрғындары осымен 5-ші жыл өз аулаларында қоршалған аумақты бақылап тәртіпке қол жеткізе алмай келеді. Көктемде дәл осы жерде көп қабатты ғимарат салынады деген жаңалық енді тұрғындарды тіптен ашуға булықтырды. Тақырыпты тілші өрбітеді. Она пришла и сказала. Бір әйел осында келіп осы жердің иесі екенін айтты. Алды да аумағын қоршап тастады. Адамдарды осында әкелді. Бізге бұл қоршау қажет емес. Себебі оның үйдің айналасында жалғыз ойын алаңы осы болды. Бір кездері балалар ойнаған ауланың ортасындағы аумақты қамтыған оқиға 2017 жылы басталды. Содан кейін аулада белгісіз бір әйел пайда болып, ол жер бұрыннан атап айтқанда 2007 жылы сатып алынғанын мәлімдеген. Абдырап қалған тұрғындар бірден наразылықтарын білдіре бастаған, бірақ құжаттардағы шенеуніктердің қолдары мен мүрлеріне қарсы тұра алмады. Ақыры жеке иелену орын алып, аумақ қоршалды. Әу баста монша сауықтыру кешені болады деген құрылыс бүгінгі күні басталған жоқ. Ал балалар алаңының орнын алған аумақ болса, тұрғындардың күнделікті бас ауыртар мәселе. Айналды. А сейчас вот представитель от нее. Қазір оның өкілі келіп, бұл менің меншігім деп айтады және көктемде көп қабатты тұрғын үй құрылысын бастаймын дейді. Егер құрылыс болса, елестете беріңіз. Ол біздің жүйеге, жылтуға, жарыққа келіп тіреледі. Ал бізде оның барлығында онсызда мәселе бар. Ескі желілерге жүктеме бұл мәселелердің тек бірі ғана. Тұрғындардың айтуынша 2 қабатты және 5 қабатты үйлер орналасқан аумақтағы пәтерлерде адамдарға күн сәулесін көру арманға айналған. Аулалар қазірдің өзінде тар, көліктердің емін-еркін өтуі де қиынға соғады. Көп қабатты үйдің құрылысы басталған жағдайда осы аумақтағы үйлердің барлығына қауіп төнеді. Первый, кто пострадает, это вот. Бірінші зардап ардагерлер үйіне келеді. Себебі мұнда іргетас жоқ. Егер олар мұнда құрылыс тұрғыза бастаса, үй орнынан құлайды. Себебі үйдің сол жағында жарық шақтар бар. Жарық шақтардың болуы, 5 қабатты ардагерлер үйі жақында тұрғызылса да, талаптарды елемей салынған. Кеңес заманында бұл жерде құрылыс салуға қарсы болған. Сондай-ақ 2007 жылы жер учаскесін сатқандар оны жеке меншікке беріп, нормаларды бұзғаны белгілі болды. Здесь будет вторая бесоба. Мұнда екінші бесоба болады. Егер мұнда үй салынса, ол құлап тынады. Жердің астында су көзі ауқымды көлемде. Мұның бәрі құжаттармен дәлелденген. Мұны біздің қала билігі де біледі. Сәулет және қала құрылысы бөлімі тұрғындардың шағымдарын бірінші рет тыңдап отырған жоқ. Тіпті 18 ақпанға дейін бірлескен жиналыс өткізіледі деп жоспарланған. Онда меншік иелері мен тұрғындардың бастамашыл тобы келіссөздер үстеліне отыруы қажет еді. Бірақ жер иесінің келмеуіне байланысты ештеңе де болмаған. В проекте он опять же не обращался. Жобада болған жоқ, себебі ол сәулет бөліміне жүгінбеді. Біз қандай ғимарат, ол қай учаскеде болатынын білмейміз. Бүгінгі күні бір ғана түсінікті нәрсе ол дуалдан дуалға дейін ештеңе салмайды. Себебі тығыздығы бойынша ол сәйкес келмейді. Біз жер учаскесін оның қолынан қарауымыз керек. Ол барлық құжаттарды ұсынуы керек. Біз жобаны техникалық шарттарды зерделеуіміз керек. Өкінішке орай біз бүгін оны көріп отырған жоқпыз. Әкімдік әзірге тұрғындарды толық қолдайды және меншік иесіне балама учаске ұсына отырып, олардың мүдделерін қорғауға дайын. Ал мұнда бұрын болған балалар алаңын жасауға болатынын айтады. Алайда жағдай меншік иесі өз дәлелдерін айтқан кезде ғана түсінікті болады. Будет учитываться мнение большинства. Көпшіліктің, яғни осы аула тұрғындарының пікірі ескерілетін болады. Ал егер құрылыс жүргізілетін болса, онда біз сәулет бөлімі ретінде жер учаскесін мақсатты пайдалану бойынша хат жазамыз. Мәселемен сот тәртібі бойынша айналысамыз. Тұрғындар мұнымен тоқтап қалмақ емес. Олардың айтуынша бұл мәселенің жалғыз дұрыс шешімі құрылыстың тоқтатылуы. Да, нам конкретно нужно, чтобы убрали забор. Арман Қазбекұлы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна. Әлеуметтік желіде жұрттың денсаулық сақтау саласына көңілі толмайтыны көп жазылады. Аурухана, емханадағы қызмет сапасына, тамақтандыруға, тіпті медицина қызметкерлерінің дөрек әрекетіне наразылық көп. Емдеу мекемелеріндегі осындай көлеңсіздіктерді болдырмау үшін ендігіде халықтық бақылау күшейтілмек.
качество содержания стационар. Стационарлардын камтамасыз этилүү сапасы, эм алуучуларды тамактандыруу, медициналык кызматкерлердин карым-катнасына катысты маселе туундауда. Соңгу вакыттары әлеуметтик желилерде облыс тургундарынын нааразылыгы жиі айтылып жатыр. Сиздер билесиздер, Майкудук боюнча балалар ауруханасына катысты, Балкашка катысты шагым болду. Коңурат боюнча былтыр жыл бою Жезказгандагы көп бейинде ауруханага катысты сын көп айтылды. Каражал боюнча осындай сурактар бар. Бул процессти ким кадагалайды? Жеңіс Қасымбек осы ретте неге медициналық қызметкерлер өздерін дөрек ұстайды деп сұрақты дөп қойды. Ауруханалардағы тамақтандыру сапасы, қызмет көрсету, төсек орын жабдығы, жиһаздары осы сынды мәселелерге де қомақты қаражат бөлініп жатады. Облыс бюджетінің 20% медицина саласына бағытталады екен. Дей тұрғанмен қызмет көрсетуде қамтамасыз етілуде де сапа жоқ. Емхана ауруханаларға кіре берістен ақ қызметкерлердің әдептен тыс адамгершілікке жатпайтын қайырсыз әрекеттеріне куә боламыз. Ежегодно выделяются огромные средства на улучшение качества медучреждений. Результат население не видит. В чем причина? Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы медицина саласына қатысты келеңсіздіктер емдеу мекемелері қызметкерлерінің әдептен аттаған әрекеттері бар екеніне тоқталып, ахуалды жақсарту үшін бүгінде пациенттерді қолдау орталығын қайта жасақтауды жоспарлап отырмыз деді. Айта кетейік, әдетте пациенттерді қолдау орталығы аурухана, емхана басшылығына қарасты болса, ендігіде бұл орталық жұмысын қоғам өкілдерінен жасақталған қадағалаушы кеңеске қарату көзделген. Мы хотим закрепить контроль их работы. Біз орталық жұмысын қадағалауды бақылаушы кеңеске бекіткіміз келеді. Бүгінде ол бақылаушы кеңес құрамын қарастырдық. Ол кеңеске қоғам өкілдері және мәслихат депутаттары мүше болады. Ауруханадағы тамақтандыру сапасында жақсартуды қарастырамыз дейді Гамаль Тоқсанбаев. Бұл ретте мемлекеттік сатып алулар өткізгенде қызмет құнын аз көрсететіндер тендерді жеңіп алады да соған сай сапасы төмен тағам ұсынады. Облыс әкімі бұл бағытта тәртіп орнатуды жүктеді. Ем алушылардан сауалнама алып, мониторинг жүргізіп, ай сайын осы бағыттағы жұмыс орындалсын, облыс әкіміне баяндап отыру міндеттелді. Жалпы бізде медицинаға қатысты кикілжін көп, салалық маман дәрігерлер де тапшы. Әсіресе ерекше баласы бар ата-аналардан шағымдар көп дейді. Әкім. Баласының сырқаты бойынша медицина маманын таппай, дәрігерді ұзақ күтіп, кезекте сарылып, бейнет тартуда. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Өткен жылдың қорытындысы бойынша облыстық бюджеттің кіріс бөлігі артығымен орындалған. Алайда аймағымыздың бірқатар әкім қаралары қазынадан бөлінген қаржыны игере алмапты. Аудан, қала, аймақты дамытуға бағдарланған 10 миллиард теңге текке қалған. Қаржыны жоспарлау ісінде қалып кеткендер кімдер? Тілші тарқатады. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек 2021 жылдың қорытындысы бойынша шамамен 2,7% бюджет қаржысы игерілмегенін айтты. Бұл дегеніміз ақшаға шаққанда 10 миллиард теңге көлеміндегі сомма. Әр бөлінген қаражат негізгі деген бағыттар бойынша, яғни тұрғын үй құрылысы, инженерлік инфрақұрылым жасақтау бойынша өз мақсатында бағытталмапты. Бізде баспана тапшы, баспанаға мұқтаж жандар, әсіресе әлеуметтік осал топтағы азаматтар жылдар бойы пәтер кезегінде тұрады. Үй қашан салынып болар деген үмітпен жүреді. Ал сол құрылысқа жауапты шенеуніктер бөлінген қаржы дұрысты игермей, құрылысты тұралатып отыр десе болады. Бұл ретте әкімдер белгіленген құрылыс жобалар бойынша қиындықтар туындады деп ақталғандай болды. Алайда әкімдер сол қиындықты бір жыл бойы шеше алмаған. Аргументы ваши не принимаются. Слабая работа. Плохо планируете финансы на год. Соответствующие ваши замы плохо работают по исполнению бюджета. Бөлінген ақшаны игермегендер сапында бірқатар қала аудандар бар. Ең жоғары көрсеткіш Теміртауда 1,4 миллиард теңге, Жезқазғанда 1,1 миллиард теңге, және Қарағанды біздің шаһарда 900 миллионға тарта сомма құрғалды. Облыс әкімі қомақты қаржы игерілмей қалды, шамамен миллиард теңге республикаға кері қайтарылды. Ал бұл ақшаны республикадан біздің облысқа тарту оңай болмап еді деп қынжылысын білдірді. Бюджеттің шығыс бөлінген орындау бойынша үлкен мәселелер бар. Ол Қарағанды қаласы 806 миллион теңге, Абай ауданы 593 миллион теңге, Асакаров ауданы, Жанарқа ауданы, Шахтинск қаласы, Қарқаралы ауданы, Нұра ауданы, Балқаш қаласы. Осыған байланысты қала және аудан әкімдерінің орынбасарының деңгейінен төмен емес тұлғаларды жауапқа тарту тапсырамын. Асылбек Жексенбайұлы, бақылауға алыңыз және бір күннің ішінде ұсыныстарыңызды беріңіз.
Аймак башчысы жумуш сапарыбыздын барысында аудан кала тургундары облыстык бюджеттен каржыландырууду кажет этер проблемалы маселелерди көтөрөт. Депутаттар бюджеттик комиссия ол усунушту колдойт, каржы багыттайт, бирок акырында сол акча тийимди жумсалмайт деп кадап айтты. Бул сол жерлердеги акимдердин салгырттыгы. Сондуктан эндигиде бюджетти бекиткенде аудан каланын осыган дейинги бюджети каншалыкты нәтижелер жумсалганы каралат. Акшаны игер алмаган акимдерге теңге берилмейди деп мензеди Жеңис Касымбек. Ал мунун кесири акими іске олақ аудан қаланың тұрғындарына тиері сөзсіз. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Экологияға инвестиция бағытта өндірісті жаңғырту. Теміртау қалалық мәслихатының депутаттары тарапынан табиғатты қорғау жобаларының орындалысы пысықталып, қоршаған ортаға шығар эмиссия қаншалықты қысқаратыны сұралды. Металлургиялық комбинаттың өндірістік пәрмені тыныс тірлігі бағдарланған кездесу турасында. Халық мәслихат депутаттары ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы экологиялық жобаларының жүзеге асырылу барысымен танысты. Қоршаған ортаға эмиссия қаншалықты қысқаратыны және бүгінде металлургиялық комбинатта табиғатты қорғау жобалары қаншалықты іске асырылып жатқан туралы ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының экология жөніндегі директоры Мадина Қуантаева айтып берді. Қауіпсіздік техникасы бойынша нұсқаулықтан өткеннен кейін арнайы келген делегация домна цехына аттанды. Құю ауласында агло-домналық өндірістің директоры Сергей Былинкин домналық пештің құю ауласына алғаш келгендерге шағын экскурсия өткізді. Ең тиімдісі жендік сүзгілер. Оларды басқасымен салыстыра қарасақ, қоршаған ортаны тазарту бойынша бұл сүзгілер өте тиімді. Бұрындары басқа тазарту әдіс түрлері болды. Қазірде технология алға қадам басуда, соған сай үздіктері қолданыста. Мұнда қолданылатын жиендік сүзгілер ауаны 20 миллиграммнан текше метрге дейін тазартуды қамтамасыз етеді, дейді ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы экология жөніндегі директоры Мадина Қуантаева. Мұндағы меже еуропалық стандарттарға сәйкес келеді. Көрсеткіштерді бақылау үшін ауа сапасына үнемі мониторинг жүргізіп отырады және жинақталған деректер әр 90 сайын экология департаментіне ұсынылады. Кәсіпорын іскерлігін бағдарлай келген делегация ауаны үрлеп сорып тұратын станцияға да барды. Мұнда кәсіпорынның қажеттіліктері үшін энергия өндіріледі. Жаңадан жабдық құрылғылар жеткізілген. Бүгінгі күні қазандықтың конвективті бөлігін орнату жұмыстары аяқталуға жақын. Нәтижесінде бұл аумақтағы өнімділік ұлғайтылмақ. Сағатына 250 тонна өнім алуға мүмкін болады. Ол жерде екі сатылы тазалау жүйесі болады. Тазалау барысында еуропалық анықтамадағы нормативтерге жеткізе алады. Яғни аталмыш жұмыс қорытындысы бойынша біз ауаға бөлінер зиянды заттар мен шаң көлемін шамамен екі есеге азайтуға қол жеткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Мұнда 6-шы қазандықтың күрделі жөндеу шаруасы аяқталған. Бүгінде 3-шінші қазандықта іске қосу қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Жалпы 2022 жылдың жоспары бойынша 8 қазандықтың 4-теуі жөнделмек. Осынау жоспарлы шаруалар экологиялық көрсеткіштерді жақсартатыны сөзсіз, дейді кәсіпорын мамандары. Агломерациялық өндірісте депутаттар өткен жылдың шілде айында іске қосылған жиендік сүзгіні тамашалады. Аталмыш нысанды толықтай жаңадан тұрғызды. Алдымен мұнда газ тарату құрылғыларын шығарып, батареялық мультициклондар алынып тасталды. Содан кейін ғана 99%-ға тазалау деңгейі бар жаңа электр сүзгі салынды. Біздегі шантозанның темір метал сынды белгіленген құрамы бар. Біз оны қайтадан технология қаламыз, яғни қайтадан өндіріске жіберіп өндіреміз. Табиғатты қорғау жобаларын іске асыру және металлургия комбинатының өндірісін жаңғырту өткен жылдың өзінде шан шығарындыларын 2000 тоннаға азайтуға мүмкіндік берді. Жол картасында көзделген іс-шараларды кезең-кезеңмен орындау Теміртаудағы экологиялық жағдайды едәуір жақсартуға мүмкіндік береді және ол үшін жұмысқа екпін салынды. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Алпыш жасар әйел адамның ажалына себепкер болған 45-ші автобустың жүргізушісі рақымшылық бойынша жазадан босатылды. Өткен жылдың 16-ші шілдесінде Буратино аялдамасында жүргізуші барлық жолаушылардың автобустан шыққанына көз жеткізбей жүріп кеткен. Осы асығыстықтың салдарынан Нағима Әшімова доңғалақтың астына түсіп, 23 күннен кейін алған жарақаттың салдарынан қайтыс болған. Автобус қозғалған кезде жолаушы шығып үлгермеген. Әйел адам ауыр жарақат алып 8 ота жасалған. Дәрігерлердің барлық күш-жігеріне қарамастан Нағима Әшімова көз жұмды. Жол апатынан кейін аялдамада бақылау камерасы орнатылды. Сот одан соң апелляциялық сот жүргізушіні кінәлі деп таныды. Және 2,5 жылға бас бостандығынан айырып, содан соң 5 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырды. Бірақ рақымшылық жасау бойынша ер адам негізгі жазадан бірден босатылды.
Ол аздаған үреймен құтылса, ал біз анамыздан, баламның әжесінен айырылдық. Білесіздер ме, ол әрлі-берлі қыдырып жүр, ал біздің анамыз қайтыс болды. Кімге жазамын, кімге айтамын, әділетсіздік қой. Алаяқтық пен ұрлықтың өзіне 5 жыл, 10 жыл береді. Ал ол тергеу изоляторында 2 айда дұрыстап отырған жоқ. Не деген заң мынау, адам өлімі болып жатқанда қайдағы рақымшылық? Қарағанды тұрғыны Ольга Полянская жүрегін сөмкесіне салып, үнемі өзімен бірге алып жүруге мәжбір. 3 жыл бұрын оның жүрегі бірнеше есе өсіп, және қан тасымалдау қиындаған. Қазір науқасқа шұғыл трансплантация қажет. Механикалық жүрекпен өмір сүріп жатқан қарағандылық жайында тілші тарқатады. Это сердце. Это сердце и стимулятор. И вот она помпа прикреплена, и она качает кровь, получается. И вот она этот кабель пошёл и выходит из живота. Ольга Полянская 41 жаста, осыдан 4 жыл бұрын оны бронхит бойынша емдей бастаған. Алайда ол жүрек ақауы болып шыққан. Ольга өлім аузынан қалған. Елордалық жүрек орталығында оған алдымен симулятор дефибриллятор, содан кейін LV, AD аппараттары орнатылды. Енді науқас үнемі батареялары бар 3 килограммдық аппаратты сөмкесіне алып жүруге мәжбүр. Суға түсіп жүзе алмаймын, ванна қабылдап ешқандай көлге де басқаға да түсе алмаймын. Себебі бұның барлығы тоқ, батареяларды ауыстырып отыру қажет. Бұрындары 20 сағатқа жететін, қазір 15-12 сағатқа ғана қолдана аламын. Кейде шиқылдап кетеді. Аз сұйықтық ішсем немесе көрсеткіштерім өзгерсе дыбыс шығарады. Шіркеуде жұмыс барысында сондай жайт орын алды. Ольга үнемі көптеген дәрі қабылдауға мәжбүр, жасыл өнімдерге тыйым салынған. Ұйықтар кезде тек бір қырымен немесе арқасымен ғана жаталады. Ішінен аппарат сымы шығып тұрғасын етпетімен жаталмайды. Қарапайым суға түскеннің өзінде сым шығатын орынды арнайы жабыстырғыштармен жасырып, батареяларды су өткізбейтін сөмкеге салу керек. Үйден сыртқа шығу үшін өзімен бірге батареяларды алып жүреді. Когда в январе қаңтар оқиғасы кезінде жарықты өшіріп тастайма деп алаңдадым. Егер тоқсыз қалсақ, аппарат қуаттағышын қалай толтырам деп ойладым. Себебі екі қуаттағыш маған тек 1,5 тәулік уақытқа ғана жетеді. Егер ол құрылғының жұмысын тоқтатса, онда жүрек тоқтап қалуы мүмкін. Жүрек трансплантациясы Ольга Полянская үшін өмір сүрудің жалғыз жолы. Алайда Қазақстанда бұл үлкен мәселеге айналған. Бүгінде донорлық органдарға 3000-ға жуық пациент кезекте тұр. Оның 340-ы жүрекке. Соңғы 10 жылда тек 86 жүрек трансплантациясы жасалған. Зан мидың өлімі туралы мәлімдемесі бар адамдардан донорлық мүшелерді алуға мүмкіндік береді. Бірақ Қарағанды облысында соңғы 5 жылда ондай жандардың туыстарынан бірде-бір келісім болған жоқ. При разговорах всегда әңгіме барысында әрқашан бас тарту орын алады. Бас тартады. Я, біз білеміз, я естідік, бірақ біз қаламаймыз дейді. Түсіндіресіз. Тіпті Пәкістан, Иран сияқты мұсылман елдерде ешкімнен сұрамайды. Ол жерде кезек жоқ. Онда тек мәйіт донациясы қаралады. Себебі 10-15 жылдан кейін мүгедектердің қандай болары белгісіз. Сондықтан орган донациясы 5-6 адамның өмірін сақтап қалуы мүмкін. Өмірді сақтау нағыз ерлік. Өткен жылы кезекте тұрған 15 науқас донорлық органдарды күту барысында қайтыс болды. Тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемінің шеңберінде ағзаларды ауыстырып салу қарастырылған. Ольга квотаға өтініш берді, бірақ бағдарлама уақытша тоқтатылғандықтан өтініш қайтарылды. Шетелдегі трансплантацияның ең арзан нұсқасы Беларусияда. Енді науқас сол жаққа қаражат жинай бастады. Талап етілген 110 мың доллардың 29-ын жинай алған. Но у меня, конечно, әрине, менде мұндай мүмкіндік жоқ. Ақша сомасы аз емес. Мен кәмелетке толмаған баламды баспанасыз қалдырып, пәтерімді сатсам да, одан көп ақша таба алмайтынымды түсінемін. Жалғыз қалған адамдардан көмек сұрау. Ольга Қазақстан халқы қорына да өтінім берді. Бүгінгі күні оған 23 мың көмек туралы өтініш келіп түскен. Оның 1313-і қаралды. Әзірге қордың кеңсесі де ұжымы да жоқ. Барлық қызметкерлері еріктілер. Олар Zoom платформасына жиналып, әр өтінімді талқылайтын көрінеді. Кейбіреулер әлеуметтік желідегі мессенджерге хат жазсақ болды деп ойлайды. Олар Каспиголд картасының нөмірін жіберіп ақша қашан түседі деп күтіп отырады. Мұндай болмайды. Көмек қаржылық емес. Бұл ақша аудару емес, тек тауарлар немесе қызметтер түрінде. Ерекше жағдайларда егер сізге ақшамен көмектесу керек болса, онда бұл ақша өтініш берушінің шотына банктерге жіберіледі. Ешқандай жағдайда ақша қолына берілмейді. Егер бұл медициналық қызмет болса, онда ол медициналық қызмет түрінде көмек алады. Ал қаражат клиникаға аударылады. Ольга Полянскаяның өтініші мақылдануы мүмкін. Қор бұл жөнінде денсаулық сақтаудың басым бағыт екенін айтты. Бірақ әзірге жауап жоқ. Ал науқас жерлестерінің көмегіне үмітті. Жандос Бақытұлы, Ирина Ненашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Құрметті көрермен, бүгінгі тәуліктің тынысы мінекей осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Жұма күні жағымды жаңалықтармен жүздесейік.